Құрметті, аяулы да ардақты менің ұстаздарым. Бүгінгі келіп жеткен ұстаздар мерекесімен сіздердің барлықтарыңызды шын жүректен құттықтаймын. Ең бастысы денсаулық тілеймін және де отбасыларыңызға амандық, жұмыстарыңызға табыс тілеймін. Шәкірттеріңіз биік белестерден көріп, сіздерді үнемі қуанта берсін деген тілек айтқым келеді. Ұстаздық мамандықтың қаншалықты қиын және жауапкершілікті қажет ететіндігін енді ұғынып жатқандаймын. Осындай жоғары оқу орнында білім алып жатқандарымыздың бірден-бір себебі бұл сіздерсіздер. Сіздердің берген білімдеріңіз арқылы білім нәрімен сусындап, осындай үлкен биікке жетіп жатырмыз. Сол үшін сіздерге мың алғыс, басымды иіп алғысымды айтамын. Тағы да мерекелеріңіз құтты болсын. Құрметті Сейтқали Мендешев мектебінің ұстаздары, сіздерді бүгінгі келіп жеткен ұстаздар мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Сіздерге зор денсаулық, қажымас қайрат, ашық аспанын тілейміз. Тәуелсіз Қазақстанда еңбек етіп жатқандарыңыз үшін сіздерге мың алғыс. Шәкірттеріңіздің махаббаты мен ыстық ықыласына бөлулеріңізге тілектеспіз. Алдағы уақытта жұмыстарыңызға мол табыс тілейміз. Мерейлеріңіз үстем болсын. Тағы да мерекелеріңізбен құттықтаймыз. Сәлеметсіздер ме, құрметті ұстаздар! Мен Меңдіхан Ақбота, Сейтқали Мендешев атындағы жалпы орта білім беретін мектебінің 2021 жылғы түлегі, қазірде Махамбет Өтемісұлы атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің бірінші курс студентімін. Сіздерді бүгінгі келіп жеткен төл мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Қоғам мен адамзат алдындағы елеулі еңбектеріңізді ескере отырып, сіздерге шәкірт тәрбиелеудегі елеулі жұмыстар және де мемлекеттің гүлденуіне қосқан абыройлы істеріңізге толымды табыс тілеймін. Қызығы мен шыжығы қатар жүретін ұстаздық жолдарыңыз тек өрлеу мен өсуге бастасын. Ұстаздық еткен жалықпас, үйретуден балаға деп Абай атамыз айтқандай, жас ұрпаққа үлгі өнеге, тәлім тәрбие беру жолындағы құрметті тұлғасыздар. Қадірменді Сейтқали Мендешев атындағы орта жалпы білім беретін мектептің ұстаздары, сіздерді келе жатқан ұстаздар күнімен шын жүректен құттықтаймын. Отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық тілеймін. Шәкірттеріңіздің қанаты талмасын, мерейлеріңіз үстем болсын. Сәлеметсіздер ме, құрметті ұстаздар! Мен Сейтқали Мендешев атындағы жалпы орта білім беретін мектебінің 2021 жылғы түлегі, қазіргі Ыбырай Алтынсарин атындағы Арқалық педагогикалық институтының бірінші курс студенті Ерболатқызы Күлмару. Мен сіздерді бүгінгі келіп жеткен ұстаздар күнімен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге зор денсаулық, қажымас қайрат, шығармашылық табыс тілеймін.